Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзалармен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Дива оптика салоны. Әбілқайыр хан даңғылы 44, корпус 1. Телефоны 24-84-84. Ағайынды Жұбановтар көшесі 290. Телефоны 51-35-00. Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. 80% бітірді. Қазір арқаны апалықсын құрып жатырық. 5-ші ықшам аудандағы көпір 42-ке ашылады. Құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Сойылған малдың еті ешқаяққа, қазір Инстаграмда жүріп жатыр, ешқаяққа ештеңе кеткен жоқ. Қырымтау ауданы Қопауылында ірі шаруа қожалығының 253 бас малы қырылып қалды. Қазір ірі қараны жою жұмыстары жүріп жатыр. Енді құрылыс жұмыстары кезінде тұрғындар сусыз отырмайды. Өткені қалада су құбырын ауыстыру жұмыстары жаңа технология бойынша жүргізіліп жатыр. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Айман Болатқызы. Мұғалжар ауданындағы далалықта УАЗ көлігі тоқтатылып, ішінен есірткі заты табылды. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Көлік Құмкөл кентке Ақмұнай құбырының аумағында кетіп бара жатқан 33 жастағы Темір ауданының тұрғыны тізгіндеген машинаның ішінен 110 түп жасыл түсті өсімдік табылды. Алдын ала қара сораға ұқсас затқа сараптама тағайындалып, қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. 5-ші шағын аудандағы көпірдің 80% дайын, қазір туннель құрылысы жүріп жатыр. Бүгін көпір арқасының алғашқы бетоны құйылып, мамандар қабылдап алады. Көліктер жаңа көпір үстімен 4 бағытта қатынайды. Қазір ария 80% закончен, бітірді. 80% бітірді. Қазір арқаны апалықсын құрып жатырық. Бүгін бірінші арқаның несін қабылдаймыз, бетонын қабылдаймыз. Аяқталады заливка где-то. Бірінші сентябрьде бітіреміз заливать етіп, ал ашу жөнінде где-то 10-12 сол шамада где-то ашамыз жоқ. Көпір арқылы Тургенев көшесінен Ғазиза Жұбанова көшесімен Молдағұлова даңғылына шығуға мүмкіндік туады. Туннель арқылы жаяу жүргіншілерде жүре алады. Көпір қыркүйектің ортасында пайдалануға беріледі. Астаналық Прогресс кезет мердігер мекеме құрылыс жұмысын шілденің 17-сінде бастады. Жоба құны 1 миллиард 200 миллион теңге. Ақтөбеде малдың қырылуына байланысты бірнеше сараптама тағайындалды. 18 тамызда Храмтау ауданы Қопауылында ірі шаруа қожалығының 253 бас малы қырылып қалды. Қазір мүйізді ірі қараны жою жұмыстары жүріп жатыр. Тексеру жүргізіліп, сынамалар зертханаға жіберілді. Бірінші жорамал бойынша мал шөптен уланған, екіншіден қасақана улаған болуы мүмкін. Шаруашылық иесі зертхана шешімін күтіп отыр. Улану болатын себептердің бірі, басқа сол жерде берілген заттардың бірі, ол шөп, тамағы берілген. Және қосымша басқа да жорамалдар, қасақанада істелтіген жорамалдар бар негізі. Ол енді мал иелерінің жорамалдары. Сондықтан да қазіргі таңда зертхана шешімдерін күтіп жатырмыз. Осы уақытқа дейін сойылған малдың еті ешқаяққа, қазір Инстаграмда жүріп жатыр, ешқаяққа ештеңе кеткен жоқ. Жартылай сойылды, жартылай уничтожение кетеді. Актеп жауапкершілігі шектеулі серіктесіндегі қырылған малдың бәрі ангус тұқымды сиырлар. Облыстық ветеринария басқармасы малдың дәл қай уақытта келінгенін айта алмады. Сиырлар ұрықтандыруға дайындалып жатқан, оқиға болған күні мамандар барып кеңес берді. Шаруашылық иесі құқық қорғау органдарына арыз жазды. Тексеру жүріп жатыр. Жаңа технология және үнемділік. Ақтөбеде алғаш рет жерді теспей құбырларды ауыстыру технологиясы пайдаланыла бастады. Ақбұлақ акционерлік қоғамы жаңа тәсілмен Әлия Молдағұлова мен Әбілқайыр хан даңғылдарының қиылысында құрылыс жұмыстарын бастап кеткен. Коммуналдық мекемелер құбыр ауыстырса, қарапайым тұрғындар зардап шегет. Құрылыс жұмыстары аяқталғанша сусыз отыруға мәжбүр. Енді Ақбұлақ акционерлік қоғамы мұндай жұмыстарды атқару үшін жерді қазбайды. Мына техниканың көмегімен бір нүктеде тұрып ауыстырады.
Мамандардың айтуынша, заманауи технология біріншіден қаражат төнемдейді. Сондай-ақ, құрылыс жұмыстары кезінде тұрғындарға кедергі келтірмейді. Бұл техника жөндеу жұмыстарын бір түннің ішінде атқаруға қауқарлы. Технологияның әдістің ерекшелігі асфальт жабындыларын бұзбай, санациялық әдіспен құбырларымыздың ішіне пластикалық жеңді құбырларды кіргіземіз. Яғни мына құрал жабдық, мына техника үлкен температурада пластик жабындыларын кіргізіп, одан кейін тұрбамызға жабысқанын көру үшін телеинспекция жасаймыз. Оны екінші құдығымыздан көріп отырамыз. Яғни бұл технология әдістің ерекшелігі, яғни тұрғындарымыздың барлық жағдайы қарастырылып, уақытша сумен жабдықтаймыз. Кәріздік коллекторларда жаңа технология бойынша жаңартылады. Биыл жазда қолданысқа енгізілген технологияға жергілікті бюджеттен 4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Бүгін коммуналдық мекеме мамандары бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне жұмыс барысын көрсетті. Қазір құбыр ауыстыру жұмыстары қаланың бірнеше ауданында жүріп жатыр. Солардың бірі Әбілқайыр хан мен Әлия Молдағұлова даңғылдарының бойында. Жанар Датқызы, Мержан Аманжолов, Тәулік. 7-20-25 бағдарламасы аясында әрбір отбасына баспаналаудың жаңа мүмкіндіктері бүгін өңірдегі банк өкілдері түсіндірді. Жаңа бағдарламамен 20-дан астам ақтөбелік баспаналы болды. Елдегі 7 банк пәтер аламын дегендерге несие береді. 7-20-25 бағдарламасы бойынша өңірде өтініштер 29 маусымнан қабылдана бастады. Бүгінге дейін 21 ақтөбелік пәтерлі болған. Банктер 60-қа жуық өтінішті растады. Тамыздың соңына дейін оларда баспаналы болады. Мамандардың сөзінше 7-20-25 бағдарламасының шарттары өте қарапайым. Мемлекеттік бюджеттен қаржы бөлінбейді. Банкпен қарыз алушыға қойылатын арнайы талаптар бар. Есть несколько требований для заемщиков. Қарыз алушы Қазақстан Республикасының азаматы болуы шарт. Табысын растайтын құжат. Меншігінде жеке үй жоқтығын растайтын анықтама келу керек. Ипотекалық жылжымайтын мүлік қарыздарының жоқтығын дәлелдейтін құжаты болуы керек. Несие тарихы бөлінбеуі шарт. Несиелері уақытылы төленуі тиіс. Сатып алуға болатын баспананың ең жоғарғы құны белгілі. Астана, Алматы, Атырау және Ақтау қалаларында үйдің ең жоғарғы бағасы 25 миллион теңге. Қалған өңірлерде 15 миллион теңгеге дейін ғана несие беріледі. Баспана ипотекалық компаниясы елдегі 7 банкпен келісімге отырған. Банк өкілдерінің айтуынша, ақтөбеліктердің дені пәтерді батыс екі ауданынан алған. 20 жыл ішінде қарыз алушы бірдеңеге ұшыраса, оның мұрагері немесе өзге туыстарына пәтерге ие болу ұсынылады. Яғни қалған несиені олар төлейді. Сіз сатқаннан үйдің жаңағы ақшасын алмайсыз ба? Сол ақшамен кредит несиені жауып сата беруімізге болады. Бізде деген адам ондай сұрақ қашан туындайды? Үйді сату керек, оның ақшасын өзінің қалтасына салу керек, еще кредитті жаппау керек. Ол деген дұрыс механизм емес. Бұл жаңағы сауда-саттық сделкасы толығымен жабылып тұру керек. Бағдарламаның негізгі параметрлері: ипотекалық жылдық ставка 7, алғашқы жарна 20%, несие беру мерзімі 25 жыл. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеде бүгін мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесі өтті. Халықтық кеңсе ғимаратында ұйымдастырылған шараға қалалық білім, жұмыспен қамту, жер қатынастары, құрылыс бөлімдері мен денсаулық саласының өкілдері қатысты. Жанар Датқызы баяндайды. Басқарма басшылары мен бөлім мамандарының дөрекі сөйлеуі, алдына келген адамды әуре сарсанға салып жүгіртіп қою немесе артық анықтамаларды талап ету. Бұл жыл басынан бері тексеру барысында анықталған заң бұзушылықтар. Мемлекеттік қызметкерлердің жұмысына мониторинг әріде жалғасып жатыр. Өз міндеттеріне салғырт қараған мемлекеттік қызметкер бұдан былай жұмыстарынан да босатылуы әбден мүмкін дейді мамандар. Бұл шараның мақсаты мемлекеттік көрсетілетін қызметтер сапасын жақсарту. Көрсетілетін қызметтер туралы халық арасында ақпараттандыру деңгейін арттыру, оларды электрондық түрде деңгейін өзектендіру болып табылады. Бұл шараға бізде 15 мемлекеттік мекеме қатысып отыр. Азаматтарға үлкен сұранысқа ие салалары бойынша жер қатынастары, білім, әлеуметтік қорғау және жұмыспен қамту бойынша салалар бойынша консультативті әдістемелік көмек көрсетіледі. Сроктарды созат. Сонда біз шара қолданамыз, оларға жаңа айыппұл саламыз. Осындай шараны біз деген әр 90 сайын өткіземіз.
Шараның мақсаты мемлекеттік қызметтің сапасын жақсартып тұрғындарға кеңес беру. Мемлекеттік қызметтің сапасына қарапайым тұрғындар ғана толыққанды баға бере алады. Бұдан бөлек кемшіліктер болған жағдайда шағымдануға құқылы. Қазір кез келген мемлекеттік қызмет электронды нұсқаға көшті. Уақыт үнемделіп, қағаз бастылық азайды. Әйтсе де тұрғындардың айтар шағымы бар. Мәселен, 62 жастағы Жаңылша Жанжігітова бір жылдан бері қалалық жер қатынастары бөлімінің табалдырығын тоздырған. 2004 жылы жер кезегіне тұрған зейнеткерді аталмыш ведомство өлілер тізіміне қосыпты. 2004-те бердік жерге заявление. Соны деген неше жыл күттік. Қызым қайтыс болды. Содан кейін мен 10 жыл келген жоқ, жалғыз қызым. Дәстүрімізге да шыққан жоқ. Енді келсек, апа сіз өліп қалыпсыз дейді маған. Мен айтам, қалай өліп қаламын? Қызым өліп қалды, өзім тірімін. Сонымен әрең-әрең міне күйеуіме алып жатырмын. Енді ойлап едік қой, біз деген шамамыз жоқ қой. Немере де жоқ, кім де жоқ екеуміз. Может быть, жаңағы бір бөлмелі үйге алмастыра ма или сатып ала ма деп соған келіп едік қой, ешкім білмейміз дейді. Жақсы, сапасы жақсы, қанағаттанарлық. Қандай да бар? Жоқ, бәрі жақсы. Менің көңілім толады. Олардың қызмет көрсету деңгейі жақсы деп ойлаймын. Айтып, біздікін ұзақ қылып отырып, білмеймін. Жаңағы справка аламын деп келуге. Жаңағы мына шалымның қайтқандығы туралы справка. Ауылдан келмей жатыр деп. Көп сөздерді дұрыс түсіндірмейді, да? Иә, айтылмай ғана көп сөздерді. Қазақша айтқанда айтылмай қалғасын, түсінілмей қалады. Мемлекеттік қызметтің жартысынан көбін үйден шықпай ақталуға болады. Ол үшін электронды сандық қолтаңба жеткілікті. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыс бойынша департаментінің мамандары тұрғындарға мобильді қосымшаларды пайдалану тәсілдерін көрсетті. Жанар Датқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Әлеуметтік кәсіпкерлік жаңа тренд ретінде бүгін шығармашылық академиясында осы тақырыпта тегін оқыту семинары өтті. Қазақстандағы ақш елшілігінің қолдауымен Ақтөбеге халықаралық форум спикері Мен Аскеров келді. Елде бірқатар әлеуметтік бизнес жобалар жүзеге асырып отырған кәсіпкер осындағы тыңдармандарға қайырымдылық пен бизнесті қатар алып жүру қағидаларын үйретті. Бізде қазір шеберхана бар. Осы шеберхананың ішінде біз мүгедек адамдарды жұмысқа орналастырып жатырмыз. Бізде қазір 32 адам жұмыс жасап жатыр. Олардың ішінде 27 мүгедек адам. Бізде столярный цех бар, біз мебель жиһаз шығарып жатырмыз. Швейный цех та бар, тігіп жатырмыз. Сол біз сондай адамдарды тегін оқытамыз. Ең жақсы шеберлер, біз оларды жұмысқа орналастырамыз. Емен Аскеров әлеуметтік бизнеске үкіметтік емес ұйымнан келген. Оның әлеуметтік саладағы алғашқы кәсібі осыдан 3 жыл бұрын тоқыма шеберханасын ашудан басталған. Бүгінде 6 әлеуметтік бағыт бойынша бизнесі бар. Қарамағында 32 адам жұмыс істейді, оның 27-сі әлеуметтік осал топтағы жан. Бүгін бір күндік тегін семинарда ол тыңдармандарға әлеуметтік кәсіпкерліктің алғышарттары, оны дамыту сатылары, бизнес жоба құру, команда жинақтау, ғимарат іздеу, мемлекет және қоғамдық қор тарапынан көрсетілетін қаржылық қолдаулар, маркетинг туралы айтып берді. Өзінің тәжірибесімен бөлісті. Трансэнерго акционерлік қоғамының ұжымы мектепке жол акциясына атсалысып жатыр. Мекемедегі 26 жұмысшының оқушы балалары мектепке әзір. Қайырымдылық көмекке миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Бүгін үш ата-ана орталық базарда балаларын ертіп жүріп, қалаған киімдерін алып берді. Бүгінде баланы мектепке әзірлеуде бардың малын шашып, жоқтың артын ашатын науқанға айналып, қыркүйек жақындағанда ұл қыз қыңқылдай бастайды, атана қалтасын қарманады. Бала арасындағы бәсеке мықты, сабаққа шыттай болып кеніп бару керек. Трансэнерго мекемесінде бақылаушы болып қызмет ететін әгеленшектер ұжымның қамқорлығы болмаса оқушы қыздарын бұлай қуанта алмас еді. Бүгін орталық базарда ертіп жүріп, балалары қалаған киімдерді алып берді. Елена Тоғызбаеваның биыл дайындық тобына және 7-11 сыныпқа баратын 3 баласы бар. Жолдасы екеуінің табысы ас судан артылмайды. Отбасы саяжайда тұрады. 8 жылдан бері Трансэнергода бақылаушы болып қызмет етіп келе жатқан келіншек мекемесінен осындай көмекті былтырда алған. Барлық жағынан көмектесіп жатыр. Біздер киімдеріміздің бәрін алып болдық. Клетчатый форма деп қазір биыл айтып жатыр ғой, сол формамызды алдық. Үлкен балама киімдерін алдық. Оқу құралдың бәрін алдық. Спортивный костюмдерін де алып болдық. Негізі енді арзан жерін қарап не істемесе 30 мыңдай бір балаға керек негізі. 30 мыңдай құралдардың бәрін айтқанда 3 балаға 90 мыңдай 100 мыңдай керек қой.
Біз жәліп-жәліп. Мен оны өзім жалғызым көтерамайым ғой. Сосын жұмыстан көмек берватыр. Анар Бекеновада 4 жылдан бері Трансэнергода бақылаушы. Отбасымен пәтер жалдап тұрады. Үлкен екі баласы жоғары оқу орындарында студент. Олардың да оқулары ақылы. Сондықтан ұжым Анар Бекенованың 4-ші класта оқитын қызын осы жылы мектепке әзірледі. Мектепке жол акциясы біраз көмек болды. Соның арқасында балаларымызды кейіндіріп мәз болып жатырмыз. Балалардың атынан, отбасым атынан үлкен рахметімді айтамын. Бұл мектепке біз дайын болып тұрмыз. Осы уақытта мектеп формасын сатып алдық, оқу құралдарын сатып алдық. Түгелігіз қазір тек 1 сентябрді күтіп отырмыз. Мектепке жол акциясы шеңберінде оқушыларға киім кешек, оқу құралдар, сөмке аяқ киім сатып алынған. Бұл балалардың ата-анасының бірі Трансэнерго мекемесінде бақылаушы, дәнекерлеуші болып кемінде 5-10 жылдан қызмет етеді. Былтыр кәсіпорын 19 жұмысшыға осындай көмек көрсеткен. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Қазақстанның 100 жаңа есімі атты республикалық жобаның екінші кезеңі басталды. Елдің дамып, көркеюіне үлес қосып, өзгеге ісімен үлгі болған ақтөбеліктер тізімге алынады. Үміткерлерді мекемелер ғана ұсынады, биылғы кезеңнің ерекшелігі осы. Біздер қазіргі таңда алдында 2017 жылы берген кандидатураларымызды ұсына алмаймыз. Өйткені біздер 200-ден астам кандидатураны бірінші кезеңде ұсынған болатымыз. А қазіргі таңда осы біздердің беріп отырған екінші кезеңге ұсыныспен қатар ол кісілерде сараптамаға түседі. Бірінші кезеңінде біздердің Ақтөбе облысы бойынша 5 адам өтті. Исламбек Салжанов, Шахан Жолдасбеков, сосын Қайрат Майтеков, Эмир Байгазин. Өтініштер 10 қыркүйекке дейін қабылданып, ел кезет сайтына жарияланады. 20 қыркүйектен 10 қазанға дейін онлайн дауыс беру жүйесі арқылы жеңімпаздар анықталады. Былтыр Қазақстанның 100 жаңа есімі республикалық жобасына қатысуға облыстан 200 адам өтініш білдірген. Ол кезде әр тұлға өзін ұсынған болатын. Жобаның алғашқы кезеңінде 5 ақтөбелік үздік қазақстандық қатарына кірді. Рио олимпиадасының чемпионы Дмитрий Баландин 100 метрге брас әдісімен жүзуде Азия ойындарының қола жүлдегері атанды. Баландин Жапония және Қытай спортшыларын алға жіберді. Оның көрсеткіші 59,39. Дмитрий Баландин олимпиада алтынын 200 метрге брас әдісімен жүзуде жеңіп алды. Өкінішке қарай жарақатына байланысты бұл қашықтықтағы жарысқа қатыса алмайды. Спорт жаңалықтары алдағы топтамада.